Сәлеметсіздер, ISP.NET Core MVC'de сайт жасау курсымызды жалғастырамыз. Біз алдыңғы сабағымызда сайтымызды базамен байланыстырған болатынбыз. Және де базадағы деректерді оқып көрсеткен болатынбыз. Енді біз бұл сабағымызда сайтқа кіру және де сайтқа тіркелу, яғни тізімделу қатарлы функцияларды біз базамен байланыстырамыз. Yani bu sabahımızda da bazen cumhur sayfamı bulamız. Olay olsa biz aldığımız sayfamızı görük. Bizim sayfamızda login, yani register dediğin iki bit var bulalım. Bu iki yönünde biz aldığımız register'dan başlayık. Yani sayfa dizimleri için kullanıcı aldığımız telefon numarını yazat. Sosun anıkta o numaranı alı dediğinde basat. Sosun anıkta o numarı telefonuna çevirilir. Sosun telefonga kelgen anıktau nömerin yazat. Odan keyin kupya söz yazat. Sosun tizimdeu degen basıp saytka tizimdiretin. Endi osu basqışta kanday kesteler kajet. Yani bizdin bazaga kanday kesteler kajet. Sonu birinci kezekte anıktap alımız kerek. Olay bolsa birinci biz aldıngı sabağımızda jasagan person degen kesteye kajet. Yani koldanuşunun informasiyasını saktaymız. Ekincisi SMS log degen kesteye kajet. Bu keste osu biz her yol jibergen kodtu saktaydı. Yani mına jerde telefonga jibergen nömirdi saktaydı. Jäne de osu jiberuşinin IP'ı jäne telefon nömiri qatarlı akpıratlardı saktau kajet. Ne üşin degen kezde her kat jiberu keminde 10 tenge mölçöründe. Al endi sizdin saytıñızga basqanlar buzgunduk jasasa nemese kebireuler qayta qayta ala beretin bolsa onda sizdin akşanız әсер ету мүмкін, яғни бұның барлығы ақша деген сөз. Сондықтан ақша мен байланысатын жұмыстардың бәрінде сөзсіз сақтық шараларын алып бару керек. Енді person деген кестеге не қажет? Соны білейік. Бірінші қолданушының аты қажет бұл жерде. Real name. Біз осы сайт жасау барысында алдымен осындай өзіңіз миыңызда немесе бір жерге жазып осылай талдау жасап алғаныңыз дұрыс. Бірінші бізге қажеттісі қолданушының аты. Одан кейін егер телефон арқылы тіркелсе, онда телефон нөмірі. Одан кейін жаңағы қолданушының IP-ін сақтау керек болса, қолданушының IP-ін. Одан кейін құпия сөз. Одан кейін жаңағы бұл қолданушы бар ма, жоқ әлде өшіп кетті ма деген. Және де осының қосылған уақыты немесе мына жерге жазайық register time, яғни тізімделген уақытын сақтау керек болса осылай жазалық. Мына ең астына қойғанымыз дұрыс. Осылай жазайық. Яғни person деген кестеге қолданушының атын, телефон нөмірін, IP-ін, құпия сөзін және де тізімделген уақытын және өшірілді ма жоқ бар ма деген property-ін жазайық. Одан кейін SMS log, бұл жерде біріншісі бұда code деген қажет. Одан кейін қайсы нөмірге жіберілді және де қандай IP-ден жіберілді, қашан жіберілді. Осы төрт түрлі ақпарат сақтайық. Енді біз workbench-ті ашып базаға жаланайық. Өйткені кестені дайындап алуымыз қажет. Кірген соң біз алдыңғы сабағымызда мынандай бір кесте дайындағанбыз. Енді бұл кестеде ID, real name, email, password, SDT дейді. Біз мына қалғандарын толықтайық. Ол үшін мына person деген кестені таңдайсыз. Оң жағын басасыз тентурдың, одан кейін alter table деп таңдасаңыз болған. Бізге email қажет емес болды, қазір телефон нөмірі қажет. Одан телефон нөмірі 45 болмайды, ол азырақ болуы мүмкін, 16 деген сөз. Сосын құпия сөз қажет, SDT қажет, мына жерге IP қажет. IP де 16 әріптен көп болмайды негізінде. Сосын register time, тізімделген уақытында сақтап алайық. Бұл енді негізінде біз date time деген дерек түрі бар мына жерде, сол бойынша сақтасаңыз да болады. Бірақ мен көбінде INT түрінде қолданам. Себебі INT түрінде болғанда Unix time бойынша мынандай
Қазір енді C Sharp'ta da MySQL'de de date time деген директорі бар. Ал енді bunu ne için kullanmayız dediğinde olsa date time türün Unix time türüne aynaldırsanız bu INT formasında bulat. INT türünde bulat. Ama yani INT türünde bolsa onu izdev kolaylı. Vakit boyunca izdev janağı sizde köp derek bolğan kezde, milyon derek bolğanda nemese bir neşe 100 000 derek bolğan kezde izdevge jäne de köp degen jağında osı öte kolaylı. Sonuqtan көбінде осы INT түрінде сақтайды уақыт түрін. Сондықтан мен date time түрін қолданбаймын, INT түрін қолданамын. Енді мына date time түріндегіні қалай мынаған ауыстырамыз, оны қазір айтатын боламыз. Бірінші мына жерде register time, бұны біз INT түрінде сақтадық. Содан кейін мыналарды сәл-пәл орнын реттейік, мынаны астыға түсейік. Қалған осылай бола берсін онда. Болғаннан кейін мына жерде сақтауды ұмытып кетпеңіз. Apply. Apply деген сөзге ұқсап қалады екен. Мына жерде бір қателік шықты. Ол қателік негізінде біз apply істеп мына жерден жазайық. Мынаға байланысты. Мына 16-тан асып кеткен болу керек. Ал біз мына жерде мынаны 16 деп жаздық. Сондықтан осы деректі көзін жоқласақ болған. Немесе біз былай жоқсақ та болады. Truncate table person. Осылай жоқсаңыз да болады. Person. Сол осының алдында use curse.db дегенге ауысып алайық. Содан кейін барып жоқлайық. Енді барынан қарасақ, дерек жоқ болды. Енді қайтадан жаңа жерге барайық міне. Apply. Бассақ не сәтті болды. Өйткені жаңа алдындағы ішіндегі дерек мынадан ұзын болды. Біз мында 16 деп жаздық қой. Сондықтан қателік шығып отыр. Енді бұл мәселе шешілді. Енді екінші кестені құрайық. Table деген сөзді таңдаймыз. Create table. SMS log деген ат бердік болған. Сосын бірінші ойланбай ID деген жазымыз. Сосын біріншісінде мыналар болу керек. Бұны сан ретті айттық. Мына key болу керек. Одан кейін not null және де unsigned data type, яғни нөлден үлкен болған және де auto incremental деген, яғни автоматты түрде беріледі деген. Одан кейін енді барып мынау біздің өзіміздің код. Сіздің жіберген кодыңыз қанша орынды? Мына жерде біз char деп алсақ болады негізінде. Сосын 8 орын деп алайық. Одан кейін not null телефон нөмірі phone ода да char түрінде болса болады. Біз алдын сабақта айтқанбыз, char дегеніміз ол Unicode қолдамайтын, яғни Unicode емес түріндегілерге қаратылған. А телефон нөмірі болсын, жаңағы мына код болсын, олар Unicode түрінде болмайды. Unicode түрінде, бірақ ол жаңағы ішінде біз кірлі әріпті сақтамаймыз. Басқалай кеңейтілген латын әріпін сақтамағаннан кейін біз барынша жадтан орын елеу үшін осылай жазамыз. Мына жерде мынаны 16 дейік. Содан кейін code phone IP да негізінде ол да 16-тан аспайды. Сосын add time қосылған уақыты, қосылған уақытын біз және де INT түрінде деп алайық. Осылай. Енді бұны сақтайық. Жаңа person дегенде де өзгеріп тастайық, өйткені түсінбей қалмаңыздар. Бір жерде varchar, бір жерде неғып char істетті деп. Мынау да char болса болады, varchar емес. Varchar негізінен Unicode қамтылатын колумдарда қажет. Ал бұлар бәрібір C Sharp-қа барғанда бұл string түрінде болады.
Міне болды. Осылай сақтап алдық. Енді біз мына жаққа барамыз. Осы жерде, мына жерде modules-тың ішінде person дегенге келейік. ID, real name, email, password is the ltd. Біз бірінші ID, real name мынаны phone-ға өзгертейік. Сосын сосын IP, password, одан кейін public, INT. INT болғанда бұл негізінен INT дейік. Unix time. Register time. Time. Get set. Біз енді C-Sharp-та осы property-лардың бірінші әрін үлкен аламыз. Бұл C-Sharp-тың заңдылығына сәйкес. Ал енді мына жерде MySQL-де біз бірінші әрін кішкене аламыз. Негізі үлкен кішкене қарап тұрған нәрсе жоқ, бірақ осы екеуінің өзінің заңдылықтары солай. Үлкен кіші жазсаңыз бола береді, бірақ заңдылық бойынша мына C-Sharp-та осындай property-лардың бірінші әрі үлкен болу керек. Ал енді осылай болғаннан кейін екінші кестені қосамыз. Атты класс, сосын мына жерде класс бұл SMS log, яғни SMS-тің тарихы немесе естелігі десек те болады. Одан кейін бұлда ұқсас public INT ID get set. Бұл негізінен бұл жердегі ID-лар негізі U INT, яғни нөлден үлкен INT-лар. Мына жерде дұрыс екен. Одан кейін екіншісі public string түріндегі code. Мен ойдан шығарып жатқан жоқпын, жаңа кестеге қарап жазып отырмын мына жердегі. Сосын үшіншісі public string phone get set. Одан кейін public string IP get және set. Енді тағы да біреу бар, INT түріндегі time get set. Осылай байланыстыруымыз керек. Енді біз бірінші осы жерде бірнеше мәселені шешіп алайық. Бірінші мәселе, біз уақыттың барлығын INT түрінде сақтаймыз, соны шешу керек. Алдыменен біз мына жерге барайық. Келте хат жіберген кезде, жаңа SMS жіберген кезде, сәтті жіберілгеннен кейін, жіберудің алдында екен негізі, біз осы жерде осы verify кодты базаға сақтауымыз керек. Онда ол үшін біз мына алып кетейік, базаға жалғайтын өшірген бе, сосын өшірейік. Енді бұл жерде біз қалай сақтаймыз деген кезде, бірінші біз сақтағанға қандай деректер қажет, соны даярлап алуымыз керек. Бізге коды қажет, коды мынау. Бұны біз 1, 2, 3, 4, 5, 6 дейік. Код, ал телефон нөмірі бар. Енді не жоқ деген кезде бізге string IP жоқ. IP-ді қалай аламыз дегенде HTTP context connection remote IP address to string десеңіз болған. Осылай жазсаңыз мына қолданушының IP-ін аласыз. Осы сайтыңызды кім ашып отырып келте қатау дегенді кім басты, соның IP address деген сөз. Одан кейін қолданушының IP address алыңыз, одан кейін не істейсіз дегенде жаңа уақытын, яғни осының қосылған уақыт қажет бізге, add time, яғни ол INT түрінде, INT түрінде add time тең нөлдік. Ал енді бізде C-Sharp-та date time now деп қазіргі уақыт алыламыз, бірақ ол date time түрінде болады. Date time now десек қазіргі уақыт алыламыз, бірақ date time түрінде, сондықтан біз оны INT-ға түрлендіріміз керек. Енді оны қалай түрлендіреміз дегенде оны интернеттен іздейік. Бірінші жазайық мына жерге C-Sharp date time to Unix time деген. Осылай іздесеңіз көп міне. Бұны көп адам осылай айналдырып қолданады. Осылай аласыз болған міне. Мынау енді бірінші шығып осыны алайық, көңілін қалдырмайық.
date time offset немесе осылай алсақ та болады екен мынау. Қазіргі уақыт бойынша болғанда осылай аласауға болады екен да міне. Time offset now. Жоқ болмай деген. Мынау үйлеспе деген, онда мынау үйлеседі. Көрейік мына жерге жазалық. Date time no long. Мына жерге INT жазсақ та болады негізі. Тағы біреуін көрейік, мынау long түрінде екен. Осы бойынша алсақ та болады екен, бұл INT түріндегі екен. Онда осы бойынша алайық міне. Міне UTC time now деп алдық. Мына жерден date time now десек те болады мынаіште. Date time now. Add time міне. Біз осылай түрлендіріп аламыз. Енді біз осы басқышты біз көп қолданамыз. Яғни мына біздің сайтымызда көп жерде date time дерек түріндегіні біз осы Unix time-ға айналдыратын боламыз. Сондықтан мынаны бұлай жазбайық, біз бір helper құрып алайық. Мына жерге add class. Бұл класстың атын Unix time helper деп бір helper құрып алайық. Содан кейін бұл жерде бірінші public static. Static не үшін керек дегенде біз осы Unix time деп жазып нүкте қойғанда шығарса болды. Сосын бұл INT түріндегі қайтарсын. Сосын date time to Unix time дейтін. Осындай бір жазбайық. Сосын бізге date time содан кейін date time дейтін. Енді барып мынаны алып кетейік. Алып кеткеннен кейін мынаны мына жерге return деп жазсалық. Сосын date time now былай болса болғаны. Осылай біз date time-ды Unix time-ға өзгерте аламыз. Енді біз мына жерде қолданғанда қалай істейміз дегенде, бірінші Unix time helper date time to Unix time деп мына жерге date time now десек болғаны. Енді біз осылай жазып алғанның бір жақсы жері, кейін мына әдісіміз дұрыс болмай жатса, осы бір жерден ғана өзгерте салсақ болғаны. Мынау дұрыс болмаса, мына жерден мынау дұрыс болып жатса, осы бойынша ала саламыз, болмаса мынаның астында басқаша болса басқаша деген сөз. Енді бұлай аударбағаннан кейін енді керісі тек қажет. Соны жазып қояйық негізі, бір жолда шешілсін. Енді керісі қалай деген кезде, керісі Unix time to date time C# деген міне. Бұны да біреу жазып қойған негізі. Қарайсыз болған міне. Осы бойынша алсайық. Көшіріп әкеп қоя саламыз міне. Static date time Unix time деді деп барып date time return дейді. Мына жерде total date time. Мына жерде бізге керектісі бұл INT түрінде. Осылай жазсақ болған. Енді кейін керек болып жазса Unix time-ды Unix time to date time деп қолдана беретін боламыз. Осы әдісті де керісін айналдырады. Осылай реттеп алдық. Енді бұдан кейін көп қолданамыз осы секілді. Бір нәрсені жазып дайындап алып көп қолданатын боламыз. Мына IP дегенде негізі жазып дайындап алған дұрыс. Өйткені бұны енді қазір тұра тұрсын болды. Енді болғаннан кейін осы жерде біз базаға сақтаймыз. Базаға сақтағанда қалай жазамыз дегенде біз былай істейік. Оңайырақ болу үшін осы кестені көрейік міне кестені. Сосын жерге жазайық мына код 111 телефон нөмірі 222
IP дегенден кийин жерге apply деп бассаңыз бизге мини осылай шығарып береді SQL кодын. Соны көшіріп алсаңыз болғаны, сіз қате шықпау үшін. Көшіріп алғаннан кейін біз мына con.execute деп сосын жаңағы SQL жазсақ болады не. Дайын жаза саламыз, сосын біз мына орындарына жаңа деректер жазып шығуымыз керек. Бірінші мына жерде телефон қайда кетті? Мына біріншісі code екен. Code болса онда бірінші мына жерге code-ын жазып шығуымыз керек. Code-ын жазып шығуымыз керек міне. Сосын екіншісі телефон нөмірі. Мына телефон нөмірі бар бізде. Телефон нөмірі, одан кейін үшіншісі IP деген секілді IP тұр бізде. Осылай жазып шықсақ болған. Add time. Осылай жазып шығамыз. Енді бұл жерде бір келіп шығатын қателік бар. Яғни біз осылай жазсақ ешқандай қателік жоқ, қазір дұрыс істей береді. Бұл сақтала береді. Бірақ біз ешқашан бұлай қолданбауымыз керек. Мына сияқты жазбауымыз керек. Біз параметр түрінде жазуымыз керек. Яғни біз мына жерге бірінші мынаған былай жазсақ болады не. Айғұлақ белгісін жазып, соның артына мыналар бір айнымалы ретінде қаралады. Бұл бірі қауіпсіздік үшін қажет. Екіншісі қате шығудан сақтану үшін қажет. Қазір айтамын, не үшін қате шығуы мүмкін дегенді. Сосын new деп мына жерге параметрлерін жазсақ болған енді. Осылай жаздық. Енді осы кезде қате шықпайды. Енді бірінші біз мынадай параметр бойынша алмайтын болсақ, сіздің жаңағы WebKit кодтың ішінде мынандай белгі бар болса, мына белгімен ұқсас белгі бар болса, онда қате шығу мүмкін. Жаңағындай жағдайда. Ал енді әзір біз параметр бойынша алғанда бұл қате шықпайды. Екінші, көбінде мына қаскерлер деп жатады, қаскерлер осындай сөздерге, мысалы телефон нөмірі жаз деген жерге, болмаса анықтау нөмірлеріне әдейі осындай SQL-дегі бар нәрселерді қосып жіберетін болады да, сіздің базаңызға бұзғыншылық жасауы мүмкін. Мысалы кейбіреу әтей, егер сіз мына жерде телефон нөмірге анықтау алып бармаған болсаңыз, телефон нөмірге әтей былай жазуы мүмкін. Яғни мына жерде where 1 тең 1 деген сияқты жаза салуы мүмкін да, сол кезде сіздің базаңызда мазмұнды тексере алуы мүмкін. Сондықтан осы бастан бастап әдетке айналдырыңыз. Барлығын параметр күйінде жазыңыз. Барлығын параметр күйінде, мына жаңағы код бәрін параметр күйінде жазу керек. Осында жазсаңыз болған. Сосын болды, бұл болғаннан кейін мына жерде жаңағы int түрінде result. Бұл жерде null болды мүмкін, result дейік. Егер осы кезде мына жерде result нөлден үлкен болса, сәтті болды деген сөз. Ары қарай жалғастыра береміз. Яғни мына басқыштарда істеуіміз керек. Немесе мына жерде result тең тең 0 болған кезде, онда біз мына жерден тосып алуымыз керек та. Save. Осылай жазайық. Яғни result 0 болған кезде мына базаға сәтті сақталмады, сол кезде біз ескерту береміз керек. Біз осылай жаза салайық. Енді бұл сақтау. Енді негізі осының алдында біз таңдау жасауымыз керек еді. Яғни біз мына жерде былай таңдау жасауымыз керек. Ол шексіз түрде жібермеу үшін біз con query сосын жерде int дейік. Бірінші не істейміз дегенде select SMS log. Біз осы SMS log'тан
Yani bugünkü vaxtdan başlayıp time bugünkü vaxtdan başlayıp 0'dan ülken, yani bugünkü vaxtdan ülken bolğan kezdeki sanını alamız yerge. Count birdik. Şimdi bugünkü vaxtda qalay alamız degen kezde biz mana yerden bulay alamız mana. Bugünkü vaxtını al. Hazırkı vaxt emes, bugünkü tañertengden bergi. Nemese 2 saatın içinde de olarak misalı last 2 hour. Oslaysak bunu kalay alat dengizde mi ne? O 2 saatın içinde köp çevermeu gerek bolsa onda at 2 saat 2 saat burun degen minus 2 deseniz olganda 2 saatten keyin degen plus 2. Oslaysak сосын жерге мына жазамыз. Сон бұдан қосас параметр күйінде new сосын first world default. Мына жерге int sms send count. Яғни ол 2 сағаттың ішінде қанша sms жіберді соны тексеруіміз керек. 2 сағаттың ішінде және де ол кім екенін білуіміз керек. And жаңағы осы IP-дан деп шектесек, онда IP тең add IP және де ұқсас мына жерге IP деуіміз керек. Осылайсақ мына 2 сағаттың ішінде егер ол жолдаған жаңағы SMS саны 5-тен көп болып келсе, онда біз оған демал деуіміз керек. Яғни ары қарай бермеуіміз керек болған. Осы жерден бастап оған шектемей қоюымыз керек. Кей жағдайда бұлай бұлай тексеруге де болады. Яғни телефон нөмірін қосып жазсаңыз да болады. Негізі телефон нөмірменен ғана тексерсеңіз онда қателік шығуы мүмкін. IP мен қоса шектеу қойған дұрыс. Өйткені бір IP-дан басқа телефон нөмірлерді жазып көп мөлшерде алу мүмкін. Сондықтан негізінде IP арқылы шектемей қойғаныңыз дұрыс. Sonunda bir SMS count olsa sonra gibi bir nezirge toktay türde koyak şimdi oslay pisteyin uygulup olan gizde oslay saxtayım sonra giyin şimdi bu nezirde verti code bunu da biz oydan çağırmayık bu yazayık ne C sharp random number deyik ne verbti kodum ne? Onu da ұқсас, мына жерде helper'dan bir class құрып алайық. Random. Random деген осы еркін түрдегі сандар. Бір кез келген кездейсоқ сан. Random helper дейік. Сосын жерде public string static topic static string get verify code. Енді осы жерде қанша орынды сан болу керек деген жазайық. Мына жерде int links содан кейін міне return дейік. Next 5 орынды сан болсын десек онда 5 орынды сан осыдан үлкен осыдан кіші 6 орынды болса дұрыс 6 орынды болса осылай болса болған сосын мынаны toString дей салайық. Осы аралықтағы сандарды ғана алдық дейік. Міне мынада 52 0-дан 52-ге дейін. Дұрыс екен, осылай жазсақ болды. Яғни біз 5 орынды links мынаның қажеті жоқ екен болды, осылай жазсақ. Одан кейін барайық міне
Nece verip decode çanağı random helper get verip decode. Bu en kezdi soğuk sandar gösterdi. Şimdi osu bolğandan keyin verip decode. Şimdi osu bolğandan keyin biz şimdi site'a dizimdeu yazamız. Şimdi bu yerde bir narseni tüsünüp alu kerek. Birinci janağı anıktaw nömirin aldık. Кездейсоқ анықтау нөмірін ал. Кездейсоқ анықтау нөмірін алдық, одан IP-ін алдық, қазіргі уақытын алдық, сосын барып жаңағы келте қат жіберуден бұрын бір рет тексеріп алдық, қанша рет жіберді. Мына 2 сағаттың ішінде қанша рет жіберді. Егер 5-тен көп болса, онда шектеме қоямыз. Егер 5-тен аз болса, онда базаға сақтаймыз. Сәтті болса, онда біз сәтті болды деп ескертеміз. Одан кейін ол жаңа дизимделеді. Сон дизимделген кезде мына жерде мына жерде егер дұрыс болмаса, мына жақта шектеме қойып тұр. Дұрыс болса, онда біз базаға сақтау керек болады. Онда мынау мен негізінен ұқсас. Бірінші әдет бойынша біз керекті деректерді сақтап алуымыз керек. Бірінші мына жерде телефон нөмірі бар, IP, сосын мына жерде register time дейді. Register time, date time now. Қазіргі уақыт. Содан кейін мынауның қажет жоқ. Сосын тағы не қажет? Басқа нәрсе қажет емес секілді. Онда бұда да ұқсас, біз мына жерге баралық. Мынаны cancel дейсілақ. Мынаған да ұқсас. Мына жерге жазалық. Real name. Нұрбол. Телефон нөмірі. Чет, чет, чет деген секілді. Сосын паспорт, IP изделте деген соң былай жазамыз міне. Бұны алып келейік. Содан кейін бұл жерде қарайық. Real name, аты. Тізімдеген кезде атын жазбаған екен. Оны әзір қоса салайық. Қалай қосамыз дегенде регистр дегенге барамыз. Содан кейін бірінші мынаның бас жағына әдет бойынша көшіріп шаптап мына жерге real name шын аты жөнін жазсын. Мынаның қажет емес. Мына жерде real name десек болғаны. Қалған ұқсас, қалған еш нәрсеге тиіспейміз. Содан кейін real name бар болды. Мына жерде string real name. Енді бұған таңдау жасасақ та болады. Егер аты жоқ жазылмаған болса, онда атыңды жаз деп ескерту беру керек. Мына жерде егер де ол аты жөнін жазбай кеткен болса, real name, онда атыңды жаз дейміз керек болғаны. Please. Қалай жазып жатыр? Осылай жазып тұрайық, атын жазбаса жаз деп айтайық. Бір бостық жаза салуы мүмкін болар, сондықтан жерге тағы да таңдау жасап кетейік. Әрі немесе біз мынаны real name ол атының алдарында бостық болмау керек. Trim trim десек алдарында бостық алып тастайды. Осы кезде де егер бұл жаңағы бос болып қалса, біз атын жаз деп ескерту береміз. Содан кейін мына жерге келеміз. Бірінші аты жөнін жазу керек, ол real name. Екінші телефон нөмірі, ол phone. Біз параметр бойынша алуымыз керек деп айтқанбыз. Содан үшіншісі password. Password. Сосын төртіншісі IP.
Beşincisi register time gibi. Altıncısı, on altıncısı biz tiki nöl deysek bolgan. Onu dostla yazsalayık. Ütkene ol dizim degen adam dizimdere sap ölüşüp ketpeydi, sondan onu dizim degen kezde biz nöl deyip alsak bolgan. Yani izdelite degen son nöl deyip aldık. Енді wave decode-ны алдық, phone-ны алдық, IP алдық. Сосын register time. Phone, сосын password деген табыры бар, жерде password. Енді бұл жерде тағы бір нәрсе, құпия сөзді әсіресе сіз сайт жасайтын болсаңыз, осылай сайтыңызға басқалар тізімделген кезде құпия сөзін ашықтан-ашық сақтауға болмайды. Оны сөзсіз шифрлап сақтауыңыз керек. Biz aldığımız sabahta aytkanız MD5 deyin şifirlau adısı arqılı saxtau kerek dep. Bu endi bir bağıttağı şifirlau. Yani mınau bir bağıtta gana. Bir bağıtta. Yani siz bir sandı şifirlasanız ol 32 orını sanga aylandırdı. Men mına jerden körüstüyün. MD5 online. Misal men jerde 1 degenni şifirladım ne? 32 орынды айналдырып отыр. 2 десем болады, көп сан айналады. Ал мен ұзын жазатын болсам, бұл бәрібір 32 айналдырады. Мынан жазсам, міне одан да ұзақ жазсам, міне. Бұл кез келген сиперді немесе файлды осылай MD5 пен сиперласаңыз, 32 орында осындай сипермен таңбаға айналдырып береді. Biz osulay aynaldırmız dek. Bül kere bağıtta aynaldırma kelmeydi. Kazırge deyin, negizinden eşkim bunu buzgan jok. Al en baskalar buzatın bolsa, onlar bılay buzat. Bizim yerde bir degen de aynaldırıp kürüt. Sonumen MD5 ben aynaldırıp kürüt. Eken salstırıp kürüt. Bundan neticemen salstırıp kürüt. Eğer ten bolsa, onda onun neticesi bir bolıp degen söz. Osu siyahtı salstıradı. Bıra onun da adısı var. Sonunda anandıp ketpenizler. Biz енді бұл сабағымызда мына жерде мынаны шифрлап сақтауымыз керек. Мына жерде паспортты қалай шифрлаймыз дегенде мынаны барайық. Мына жерде жазайық қана. C# MD5 деп іздесек міне, шығады. Сосын көшіре салсаңыз болған міне. Содан кейін мына жерге барайық міне. Сосын міне helpers деген ішіне кірейік. Bir helper kurup jerek. Class MD5 helper. Helper dep. Mine. Akele saldık. Bunu MD5-ke özgürtü saladı. Hop oy. Kez kelgende içindeki artı osu arqalı MD5-ke özgürtedi. Endi kebireuler bulay istep jatadı ne? Tağı aytayım ne? Men bu jerde public static min string de create MD5 with salt deyin. Yani tuzluk kosıp istedim olsak string input jene de mjerge biz string salt jağın dey baskalardın buzgunçılığına saxtanı üşün baskalardın jağı sizin bazanızdı buzup alğandan geyin içindegi derektirde baskalardın kopya sözünü körüm deyitim olsa ol жаңа ғадыс арқылы сынап көру мүмкін. Мысалы, сізден MD5 онлайн дейді. Мысалы, бұлай істеу мүмкін. Мен жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6 дегенді шығарып алдым. Ол сіздің базаңыздан осы мәліметті алып алды. Бірақ бұның қанша екенін білмейді ол. Сосын ол бір программа жасады да, 1 деген сиперді салыстырады, осы екеуін салыстырып көреді. 2-ні салыстырып көреді. Тең болмаса, онда 2 деген салыстыру мүмкін. Осылай үздіксіз салыстырып, 1, 2, 3, 4, 5, 6 деген салыстырған кезде ол ұқсас болып қалады. Мінекей ұқсас деген сөз. Сол кезде ол сіздің жаңа құпия сөзіңізді біліп қояды деген сөз. Енді осыдан сақтану үшін көбінде тұздық қосып жатады. Ол тұздық деген сөз, яғни сіз бірінші мына жерде string, мына жерде жаңа input дегенді birinci siz create MD5 деген жерде input тең мына әдісті, пайдаланып бір рет шифрлап аласыз мынаны. Сосын оны өзіне қайта сақтап аласыз.
Одан кейін return қараңыз. Тағы да бір рет цифрлаймын. Яғни input қосылған salt деп міне. Яғни мынадан шыққан 32 орынды нәтижеге мына saltты қосып, salt деген тұздық қосып сақтадым. Енді мынаны ел білмеуі мүмкін. Мына жердегі құпия сөзді басқалар білмеуі мүмкін. Басқалар менің жаңағы MDP арқылы шифрлаған білет, бірақ олар менің қандай тұздық қосқанымды білмейді. Бұл программаның ішінде ғана. Және де олар қандай тұздық қосқанымды білсе де, мына жерде қай жағына қосқанымды білмейді. Алды артына қостым ба, мысалы, мен былай жасауыма да болады. Екі жағына да тұздық қосуға болады. Salt қосылған input. Осылай жазуға да болады. Өзіңіздің қалағанша. Сондықтан осылай шифрлап алу керек. Мен бірінші мына неге барайын. Мына жерде паспорт. Біз жаңағы MD5 қалып бір. Мына жерде паспорт. Сосын мына тұздық деген өзіңіз біліп жазатын әріп немесе басқалай таңбалар. Мысалы, мен 1-2-3 1-2-3 дей салуым мүмкін. Өйткені басқалар немесе хакерлер біздің базаны бұзғаннан кейін ол енді барып жаңағы ішіндегі адамдардың телефон нөмірі және құпия сөзін алып алып біліп алатын болса, онда ол сол телефон нөмірі және құпия сөз арқылы олардың басқа маңызды сайттарына кіруге сынап көру мүмкін. Сондықтан біз жауапкершілікпен қарап басқалардың құпия сөзін жаңағы шифрлап сақтауымыз керек. Осылай сақтаймыз. Одан кейін қалғаны дұрыс мұнда вертикод, фон, паспорт, real name деген бар ма жерде? Real name. Real name, phone, password, IP register. Осылай сақтаймыз. Егер осы кезде мынау 0-ге тең болса, онда register error дейік. Немесе fail дейік. Сәтсіз болды дейік тізімдегі. Ал енді одан сәтті өтсе, онда сәтті болды дейік. Register success. Осылай жазсақ. Енді осы менен бітті деген сөз, яғни сайтқа тізімделу. Осылай болды деген сөз. Енді сынап көрсек болады. Бірақ енді әдеттегі жағдайда сіз көп деген таңдаулар алып баруыңыз керек болады. Мысалы, мына жерде атын жазғаннан кейін ол аты жаңағы өте ұзын болып кетті ма? Осының ұзындығына әйтпесе мына жерде 16-тан ұзын ат жазып кетсе қате шығады. Сондықтан көп деген таңдаулар жасау керек. Көп жағдайда мынандай нақтылы жазатын кодымыз өте аз болады. Осыншалық қана болады. Бірақ бар жоғары жағында таңдау жасауымыз өте көп болады. Мысалы, мына жерде мынаның ұзындығы осы кезде 16 әріптен ұзын болып кетсе ол қате шығуы мүмкін. Қате шығады. 32 әріп еді. 32 әріп. Базада қалай болса солай болу керек. Көре салайық. Бей, мынаны алтыр тейбл. Әмді 32 әріп. Егер 32 әріптен үлкен болып кетсе, онда атын ұзын болып кетті деп ескерту беруіміз керек. Немесе біз мынаны зорлықты түрде атын қысқартып тастауымыз керек. Мынаның атын substring деп 0-ден 32-ге дейін деп қысқартып алып тастауымыз керек. 32 әріп қысқартып алуымыз керек. Осындай көптеген таңдау жасау керек. Телефон нөмірі де ұқсас. Телефон нөмірі дұрыс жазды ма, қате жазды ма, оның бәрін таңдау жасау керек. Сосын құпия сөзді де ұқсас. Енді бұл біз оның бәрін жазып жүрсек, жаңағы сабағымыз өте ұзын болып кетуі мүмкін. Сондықтан жазбай-ақ қояйық. Егер сіз нақтылы өзіңіз осындай сайт жасаған кезде осылай отырып алып бәріне таңдау жасауыңыз керек. Соның бәріне сәтті өткеннен кейін барып астына жаңағы базаға өткізетін боласыз. Соныменен мынау болды. Енді сайтқа кірген кезде соған қарайық.
Kırgın gizde mınav telefon nömrü bold. Kupya söz remember deyin bold. Şimdi bu yerde mınanı bulay saxtamayız. Önce biz bu yerde bazağa çalın atımdan alıp kirek. Birinci connection get query sosun ne istiyemiz degende query biz person diz deyip tavu alımız gerek person where yok, select rules from person where is delete өшпеген болу керек birinci екінші telefon nömrü telefon nömrü biz yazgan telefon nömrümen birdey bolu kerek. Sodan keyin bar bizim jerge new phone deyip yazımız kerek. Sosun osun ot tabılgan deректин birincisini alımız kerek. Sosun person degen obyektige saktawımız kerek mi? Menjiktewimiz kerek. Osulay. Şimdi osu kezde eger person null'a teng bolsa onda bu telefon nömeri tirkelmegen bolup degen söz. Null'a teng bolsa onda biz tirkelmeydi deymiz. Yani bu telefon nömeri tirkelmeydi. EX istemen eleşit. Benim ölçülüp yazasılaydı. Osu telefon nömeri tirkelmeydi. Al endi tirkelgenden keyin de әңгіме біткен жоқ. Біз бірінші мына паспортты жаңа қалай шифрладық, солай шифрлауымыз керек мына жерде. Мына жерде қандай тұздық қоссақ, сондай тұздықпен шифрлауымыз керек. Содан кейін барып біз person менен person password жаңағы базадағы құпия сөзбен енді мына екі құпия сөзді біз салыстыруымыз керек болады. Егер осы кезде екеуі тең болса, онда тіркелді деген сөз онда сайтқа кірсе болады. Болмаса мынаны тең болмаса деген жағдай жасайық. Бірінші тең болмаса онда біз негізі телефон нөмірі тіркелмейді деп ескерту беру қате негізінде мынандай жазады көбінде телефон нөмірі немесе паспорт дұрыс емес деген осындай ескерту берген дұрыс оған тізімденбеді деп айтпау керек мынада да ұқсас телефон нөмірі немесе құпия сөз дұрыс емес деген ескерту береміз оған анық түрде құпия сөз дұрыс емес деген құпия сөз дұрыс емес деп ескерту бермеуіміз керек. Мына жерде phone mobile phone сосын phone phone types осылай жасайық болды. Аккаунт логин. Енді мына жерде аты жөні деген мына персонның ішінде біз сәтті түрде тауып алдық жаңа. Персонның ішінде real name болады. Сосын сериал дейді. Бұлар қажет емес. User түрінде. Сосын болды. Сосын дұрыс болды дейді. Сосын қажет емес енді. Осылай сайтқа кіруді жаза саламыз. Енді бір сынап көрек. Сайтқа тізімделу. Аты жөні Нұрбол. Ер болсын. Телефон нөмірі 703 дизлайк. Сосын мына анықтау нөмірін алу дегенді басайық. Қателік кетті. Мына жерде мынау бір нөл артық болып кеткен сияқты. Register. Ат жөні Нұрбол, ер болсын. Телефон нөмірі 703 дик. Анықтау нөмірін алу. Бұл негізі
Mine jerde ketken eken niye katelik çıktı körük? Ha mine jerde tağı da jazmaya getirdik. Where degen jazımız gerek koy. Şartın jazımız gerek. Mınağın da select from jazımız gerek koy. From osunda üstünde katelik çıkıp durat. Кездескен кезде шешіп отырсаңыз болды, оның алаңдайтын нәрсе жоқ. Болды, тізімделу. Нақтылы аты Нұрбол, ері болсын дейік. Телефон нөмірі 703 дейік. Кет код. Әне сәтті кетті. Енді бұл қанша кеткенін біз білмейміз, бірақ бізде базаға кіретін құқық бар, сондықтан біз мында жерін тексере саламыз. Select from SMS log дейміз да, көре саламыз. Міне, кеп қопты, мынаны жазсақ болған. Енді осы кезде біз былай істеп көрек. Мынаны қайта-қайта жіберу үшін мына жерге Нұрбол, қайта-қайта жіберуге бізде шектеме бар, айтпақшы. Мына session арқылы да шектеме қойғанбыз. Жаңа IP арқылы да шектеме қойдық. Ол өте маңызды. Мына жерде де қазір адамдар амал жоқ тосып отыруға тұра келеді. Нұрбол, ер болсын дейік. Ер болсын. Әз мына кейсін тағы да бір рет басып көрейік. Қайтадан алу деген басайық. Тағы кетті. Базаға барып қарай салайық. Міне, тағы кетті. Мына екіншісі 359886 деген код, біз осыны жазамыз. Енді құпия сөз жазайық. 1 2 3 4 5 6 7 8. Тізімдеу деген басайық. Сәтті болды. Енді барып біз базадан тағы көрейік. Базаға барамыз, барамыз, барамыз. Select from person where is delete 0 болған, өшіп кетпеген. Міне, сәтті тізімделді, міне, құпия сөзім мынандай болды. Енді осы құпия сөзді басқалар көріп жазса да бұны таба алмайды. Өте қиын негізі табу. Сондықтан осылай жазу керек. Енді біз осы аккаунт арқылы сайтқа кіріп көрейік. Логин. Мына жерде email адрес деп тұр екен, біз соны ерінбей өзгертіп келейік. Бірінші логин for email address дейді, біз phone number дейік. Сосын мынау email help жерде phone дейік, type phone number текст деген дұрыс ау, әтел деген дұрыс, әтел деген бар екен. Осылай жаза берейік. Сосын мынау екеуі бірдей болу керек. Болғанда ұқсас, әдет бойынша phone, phone дейміз, болды. Мынаның қажеті жоқ. Енді көрелік. Сайтқа кіру, телефон нөмір. Жаңағы нөмірі де 7 703 142 857. Сосын 1 2 3 4 5 деп жазып көрейік. Логин деген бассақ, міне, телефон нөмір немесе құпия сөз қате деп тұр. 1 2 3 4 5 6 7 8 деп жазып көрейік. Логин. Сәтті кіріп кеттік. Осылай сайтқа кіру, сайтқа тізімделу, мына сайттан шығу бәрі осылай жүзеге асады. Сайтқа тізімделу үшін осындай телефонға немесе емайлға қат жіберу керек. Енді бұл жерде біз қат жіберу басқышын біз жазған жоқпыз. Мына жерде өйткені бізде ондай аштырған жоқпыз. Негізі осы басқышта жазу керек. Мына жерде мынадан сәтті өткеннен кейін барып біз осы жерде келте қат жіберуіміз керек. Мына жерде осы кезде sending send SMS дейік. Осы жерде біз телефонға келте қат жіберуіміз керек. Ол
Ол да ұқсас, жаңағы сіз қайдан сондай қызметті сатып алсаңыз, қайсы сайттан сатып алсаңыз, сол өзі сізге дайын осы секілді бір оңай жолын көрсетеді. Өз дайындап қойған әдістері бар, телефон нөмірін жіберсеңіз болған, өз соған жібереді. Бірақ ол жерде өзіңіз келісімге отырасыз, қажетті құжаттарыңызды бересіз, сол арқылы барып аласыз.